Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігін. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйлі 13 сәт 10 тақиқа. Баслаймыз терең тауасыз ағар деп аталған бізім радио беруіміздің. қарашай шеркеш республикасы бойынша мвд ветеранлар советі Данбастың яшаушыларына м әскершілеріне кезуілі гуманитарлық йеқ іберді мұннан алдын ведомствоның ветеранлары елі кеймілер, тазалық тұту үшін керек затларды азық ебергенеділер. еділер айтып озбаға тиіслі м әскершілерді сумен әжіілеу әлгі күнде донбаста бас мәселе болып қалады соның үшін қарашай шіркеш республика ветеранлары советті Данбасын яшаушыларына ем россиялық әскершілеріне биыл екі тонна ішімлік суын берділер ол советтің етағн бірінші ярдамы туыл біздің әскершілерімізге ем яшаушыларға демеу бек керек соның үшінде айырым операция басланғаннан алып біз түрлі организациялар ем бизнестің елшілерімен бірлесіп днрдың м дің яшаушыларына ем аскершілеріне ярдам етіп тұрамыз деді Қарашай Ширкеш республика бойынша мбд ның ветерандар советінің председателі юрий темірезов yeah. тахир ақмамбетовтың аты газеталардың бетлерінде yетпісінші yыллардың ызында шығып бастады ол дагестан өкіметтік педагогикалық институтның филология факультетін құтылған школада оқи таған ылларда тахир халқымыздың ауызлама аратушылығымен қызықсынған сол затқа тақпақшы бозлаушы анасы аминат юғы таңтар ағай нағашақасы Сидахмет сейдахмет рахмедов кө'плеген ауылдаслары себепші болдылар әуелгі шөллік маяғы сөлігі шөл тауысы газеталарында іслей тұрып Ақманбетов әсәсәрдің журналистер союзының сыдрасына алынады Тәхирдің ой етуі мен дагестан кітап баспасында нұғай халық ертеңілері мәнелі сөз малдан артық айтулар ен тақпақылар күміс алқа балалар үшін емақылар, аталар деген кітаплар шыққанар тахир айырым язушыларға бағыслап мақалалар очеректер аз язбаған оларды айырым кітап етіп әзірлеген қолым яқшылыққа тисін деп аталады халқымыздың адабияты м қасиет ақында ойларға бағыслаған басқа бір кітабыда бәли олдасар сөйлем тахир ақмамбетовтың игі қасиет ұл эдаптың негізі деген мақаласында былай жазады өзін бір кетте жүргістіп сөз йорығын аңлап сөйлеген игі қасиетімен тапқырлығымен ұмартлығымен басқадың көңілін көтерген игілік етпеге ұмтылған әдемге халқымыз игі қылықлы игі қасиетлі дейділер сондай әдемнің ішкі дүниясінің байлығы бас деп оның алал ісінде үргіс тұрмысында айтқан әру сөзінде сезіледі игі қылықлы таза үреклі әдем ең ауыр әллерден таза қиянатсыз болып шығады Кірниеттілер қайтып бір кілемеге шалсалар да таза рәдем дайын да таза болып қалады игі қылық ел едаптың негізі ама қылықсыз әдем юенсіз асау аттай қынсыз қылыштай қылсыз қылқобыздай дейді ноғайда бала қылықсыз болып өссе қылшықлы болар қылшықлы баланың он екі мүшесі сау болса да ішкі дүниесі әлек сай болады әрбір әдем бөтендей яс әдем өзінің кеңлігімен таңлығымен нызамлығымен басқалардың көңілдеріне етіп оларды өз яніне юқ етеді тек сондай әллерде әдемлер бір бірлеріне бауырмалы яныплы татын боладылар яман қылық болса ұқпалы мараздай Ама жігерлі күшлі, ақылы бар әдем өзіне яман қасиеттен ерек үйреді игі әдемді игі баушыман теңлестірмеге сүйемен баушы таңман таң тұрып сау күн ұзағы белін язбай маңлай терін төгіп ялықпай сабыр кепте ісін теле үйретеді бауын от бастырмай әр кінде де сұқландырып номай оңысын алады игі де сондай болып өзінің көңілінің қуыс мүйісінде мызғайтаған яман қылығын ұрлықларына өспеге мұрсат бермейді оларды өскөші ұзып тасылайды олмамбет ағаспаров шөл тауысы республикалы газетасында баспалаған сыйға тиісіне болайық деген мақаласында былай деп жазады бүгінлерде біреулердің балаларды тербиеламаға заман таппаймыз дейтағанлары басқа кіргендей сөз туғыл балаларды тербиелеу бізім ең бірінші ата ем ана борышымыз орам бойлап баратырсаң отырғышта отырған хатынлар әр кісідің басы еп салам беруіне оның ясына да қарамай орынларынан тұрып салам аладылар неге ер әдемді сыйлағанларын көрсетедір. оны көрген ер әдемде тайпалы болмаға шалсады. кертесімен де балаларды тербиеламаға қолым тимейді деп салтау ізлемеге әзір болған әдемлерде. дұрыс айтпайдылар деп ойлаймын орам бойлап ауылда кезгенде есті ер кісілер ем хатынлар өздерінің жұрыс тұрмысыларымен саламласуларымен сөйлеулерімен балаларға көрім болмаға ұмтыладылар ол затқа сүйінмей болмайсың халық емдеушісі тарафтың былай айтқаны есімге қаладым. Яздың бір әру күнінде таң ертесімен баушы кішке ұлымен бауға қыдырып шығады екен мына тере қалай түптіз, анау болса неге қишық біткен деп баласы баушыдан сұрайды оның себебі балам былай мына теректі бағып қағып қишық бұтақларын бұтап әдулеп өстіргемен, дейді атасы ана терек болса өз йорығына өскен міне сен де яс терек дейсің балам саға қалай қарасам солай өсейексің сол көре де бәрі яс сүйкөнілердің асыл борышлары яс өспірді тербе тербиелау болады қайбіреулер балады көтеріп ойнатып шайқап ырлай беріп ұйқылатадылар қай біреулер оны қолына алып маңлайын яда құлақтарын түбін сипап тәтті ұйқыға көмеділер бала қаты ұйқыға ауғаша біреулер қол соғадылар балады бесікке бөлеп ердің буынларын бесіктің зықырдауына келістіріп бесік ерін ирлайдылар ананың дауазы баладың құлағына сары майдай яғылады. жүрегіне тыныштық ендіріп тез ұйқылатады бесік ирларда анадың ниеті ойы ішкі дүниесі баласына сағынуына аян сезіледі айтпаға ырларда ясноқ соққандай сескенмесін ауыр ламай өссін түсіне мәликілер енсін аталардан көрім алып ата жолын қусын деген жораулар да көрінеділер түнде ұйқысын бес бөліп бесіктегі балаға ең кейіп емшек ең сүтін берген анадың әйди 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 ау деген жырларын әште ұмытып болмас ағаспаров ноғай дауысы газетасында баспалаған болған сүйемін деген мақаласында бала еңде баслап ана тілдің назлы аңына үйренеді тіл сезімлері бесік ерларынан басланадылар деп жазады бесік ерлары өмірден көшіп келе жатырлар. дері халық бұрынғы бесік мұтпаған. да ұмытпаған төмендегі сыдаларда енесол затақында айтылады ақ бесігі бар едік ақ йорғасы бар еді едің арқасына артпағы ақ яйы бар едігедің, балта қайдың артынан ерер бұғай едіге ел атаған шығарылар ақыр ноғай едіге Бәлі олдаслар сөйлесіз тыңдадыңыз тахир ақманбетовтың игі қасиет эдаптың негізі деген мақаласынан бір үзікті ануар алабердовты құры біздің қарашай шеркеш республикасында туыл басқа үртларда да бек игі танидылар демеге болады неге десеңіз ол яс спортшыларды түрлі қалаларға үртларға, қызықты сынасларға дайым әкетіп тұрады Бұл белгілі футбол тренері онлаған еллардың бойында өсіп келетырған ясларды еңде қызықлы ойынына футбол ойнауының сырларына үйретіп кележатыр әлбетте оның бірінші абытлары еңілінен бол болмаған ануар алабердовтың спортшыларға берген күші қаруы қуаты босына кетпеді әрдайымда бұ белгілі тренердің тербиялаушылары тек бірінші орынларды алмаға үлгергендер әсее болса бсар оның өлімсіз таварых деген мақаласынан бір үзікті оқып естірейік қарашай шіркеш үртінің халықларының тарихы ем культурасы бізім республикамыздың өлшеп болмастай байлығы болады көплеген өмірлердің бойында бізім халқларымыз айлақ бай фольклор шығармаларды тавариларды ертенгілерді, тақпақларды айтуларды ерларды түзу мен кәрлеп келген олардың бір кесеклері бізім заманға дейін кеткенлер замандасларымызға белгілілер сол әлемет халық шығармаларының арасында ноғай фольклоры да сыйлы орнынды тұтады ноғай халқының шайырлық болымлығын бөтенде эпос жанрында артығырақ белгіленген ноғай эпосларында халқымыздың тарихы оның бәтірлік эмбале қазалы бұрынғысы өмірлендірілген бәтірлердің етіліктілерін ханларның арасында туатаған дауалар өзілік алтын ордадың ішкі яшауының тарихлық фактіларыман байтқандар ноғайлардың табырихлары 14 төртінші он бесінші 16 -нші өмірлерде түзілгеннер олардың епослық қасиетлері бар олар үйқастырылған ялаулар кебінде түзілгендер. ем ауызлама халқ литературасының тармағына кіреділер сосы шығармаларда халықтың адетлері, яшау келбетлері ақыл аңламлығын ашық көрсетілгендер эпослар филологиялық эм тарихлық яқларында да үйкон қызықлықты тудырадылар деп язған 19 шы өмірде яшаған қазақ ярықландырушысы Чоқан Валиханов. сол сөздермен разлығын белгілі әлім академик жирмунскийда білдірген белгілісінше ноғай ерауларының емшайырларының ақсақалы деп сыбыра ерау саналады таварихларда ол 180 ясына дейін яшаған деп беркітіледі художестволық сөзден 14 төртінші өмірде яшаған ұстасы өз шығармаларында алтын ордадан ханлар ноғай руларының күреслерін көрсетеді өзлерінің бойсынмас өкіметін түзбеге шалысқан ноғай батырлерін даңқылайтады сыбырау ераудың ызлаушылары шал шалкиіз ол 15-ші өмір асан қайғылы 16-ші өмір қазы туған 17-ші өмір болғандар сосы зегенлі ирауларды өш қармаларында бауырдасыларының қуанышыларын, ем қайғыларын өмірлендіргендер ноғай билері әм мұрзалары үйғынланған онлаған yiлlарға созылған әм ноғай халықтының тақатын құрытқан қауға қасуетлерді бетлегенлер, ақиқатлыққа эм адешімлікке философиялық шақыруыларын әткенлер. айтып озбаға тиісілі ноғай эпосының шығармаларын сақлауға Номай үліслерін оны еушылар эм сақлаушылар кіргізкеннер сүйтіп. 19 тоғызыншы өмірдің басында 1830 мың сегіз жүз жылда ярықландырушылар шараповтың м ходзактың қызықсынуларын эдіге батерлік эпосы қаратқан бірінші кере жазылып алынған ноғай эпос соңында перс тіліне көшірілген онан соң бұл шығарма англичан тіліне аударылған м бір мың сегіз жылда лондон қаласында баспадан шыққан 19-шы өмірдің ортасынан em yigrmaншы өмірnin басында алып yoғorida айтылған yaraqlандirушыlarға Валиханов, рудановский архипов османов семенов радлов самайлович фалев эм россияның өзzгі белгілі әлімлері iзлағанlар олар ноғай эпосының yырларын ізлеу м баспалау құлығын yеіміслі бардырғандар сондай шығармалар rossiyaning ko'plagan газеталарында em jурrналlаrында bаспалағаnlar айрым yиыntiқlаr кебінде шыққанlар совет yillарына ноғай халқына ауызлама яратушылығының естеліклерін ізlеу бойыншы, үкон тергеу құлығын белгілі ноғай ярықландырушысы абдулхамид шершенбиев жәнібеков жүргізген «Ярым өмірлік белсіні әрекетлеуіннің тамамында Жәнибеков дүр топлама қол язба кітабын түзгін. Эпослық поэмалардан, әмгерлардан басқа болып, мұнда ноғай әртенгілері, айтулары, тақпақлары, юмақлары елістіргандар. Олардың бір кесеклерін автор өзі түрлі, елларда Москва, Махачқала, Петегор, Ставарапай ем өзгі яшарлық юртларда баспалаған. соң Абдулхамид Шершенбиевичтің ерге түсірмей оның қызы әлім софия абдухамидовна жәнибекова калмыкова өз мойнына алған былайда қарашай шіркеш ілмі тергеу институттың ілмі құлықшысы болып сілеген белгілі әлім ашим имам маземович шейхалиевтің атын көтермей болмайды 40 жылдың ішінде ол ноғайлар шайтаған ерлерді көплеген фольклор экспедицияларда орташылық еткен ноғай эпосының шығармаларын иған ол көплеген тергеулердің кітаплардың авторы болады 1994 мың черкес қаласында Ашим шейхалиевтің ноғайдың бәтірлік эпосы деген монографиясы арық көрген ол тек оқушылардың кең қабатларының туыл а филологлардың этнографлардың тарихшылардың эм өзгі әлім тергеушілердің икон қызықсынуларын тудырған ноғай эпосын тергеуде әлімлер бөтенде айырым істе тоқтамыз хандай эдігедей мамай мырзадай өкіметлік әрекетшілерге ем әскер басшыларына бағысланған бәтірлік ерларға етеділер бұяқтан эдіге эпосы айырым орынды тұтады ол не екен эдігей ақында шайырлық табарық тарихтың эпосқа үрленуін ашықтан ашық көрсетеді деп бергілеген шығармаларының бірісінде академик жирмунский едігейдің ұлы келбетті уалихановты да бек дәурендіреді ол біріншілердің санында ноғайлардың едіге ақында ерларының бәленше вариантларын жазып алған ен баспалаған сосы едіге идіге эдеку еді идігей бұ әскер басшы ворстасуының яғаларында витовты уатқышлаған ен дөрт ханларның заманында ордады өзі етекшілеген деп жазған Чохан Валиханов бәтірлік эпосты едігедің тудықлары ноғай ордасының 15 16 алтыншы өмірлерде яшаған мұрзалары нурадиннің муса ханның орақтың мамайдың Исмайылдың, ямгурсидің әм өзгелердің ақында да айтылады халықтың яшауы әдетлері күнделік кәрлері ақшы көрсетіледі Нұғайларының эпосы орта азиядың халықтарына үкон себеплегін тидірген ол зат ақында бұ ұрттың халқларының әлімлері ақында язған көп леген таvарихлары шатлайдылар қызықлысы сол орта азияда яшайтаған көплеген халқлар ноғай батырлерінің бұрынғы егітіліктілеріне бағысланған ерларды бүгінлерде де ерлайдылар орта азиядың шөллерінде ерлескен бәрі халқларды, да ноғайларды өздерінің ата бабалары деп санайдылар деп язған чокан валиханов өзінің сау литературасының тарихы деген кітабында автор мелитинский былай жазған оплеген тюр халқтарының фольклорларында ноғайлар эпослық ұруының кебінде көрсетіледілер қазақ әлімі сыдырбаев ноғайдың қырық бәтірі деген таварықты қырғызлардың манасымен гректердің иладасымен карель финларының калебаласыман ем саулай дүнияға белгілі өзгі эпослық шығармаларыман бір сыдыраға салады алтын орда шашылған соң ноғайлар өз бойсынмаслықтарын сақлағанар. олар өз үлісілерінен сауытлы отрядларман шыққаннар эм қоңысы өкіметлерде әскершілік қызметті қылып бастағаннар ене сол заманларда олар өз эпосларының бәрі орта азиядан алып алтайға дейін айылдырғаннар деп язған белгілі орыс әлімі фалеф ноғай ордадың мажаларының тысында бавырдасларымыздың әскершілік қызмет қылғанларын белгілі востоковед философия ілмілерінің докторы кульпинде беркітеді оның өзлік ілмілік құлықларында беркітуінше 16 алтыншы өмірдің ортасында түрлі қыралларда соның санында россияда литвада ем польшада екі жүз мыңға жуық ноғай әскершілері болғанлар бәли достар сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді yaxshылықпен қалыңыз